Learning Kazakh. Lesson topic, Small kitchen tools. Ас үй таразысы. A kitchen scale. Ас үй таймері. A kitchen timer. Ас үй термометрі. A kitchen thermometer. Құйғыш. A funnel. Сарымсақ қысқыш. A garlic press. Цитрус сыққыш. A citrus juicer. Картоп езгіш. A potato masher. Пицца кескіш. A pizza cutter. Ас үй қайшысы. Kitchen shears. Кондитерлік қылғылам. A pastry brush. Суыту торы. A cooling rack. Ыстыққа төсеніш. A trivet. Құмыра қақпағын ашқыш. A jar opener. Мұз қалып. An ice cube tray. Қамыр қырғыш. A dough scraper. Ұн елегі. A flour sifter. Пісіру қағазы. Parchment paper. Пісіру қалыпшалары. Baking cups. Капкейк қағаздары. Cupcake liners. Тіс шұқығыштар. Toothpicks. Ағаш шампурлар. Wooden skewers. Ас үй жібі. Kitchen twine. Дәке. Cheesecloth. Кондитерлік қап. A piping bag. Үпкіш. A grater. Бұлғауыш. A whisk. Оқтау. A rolling pin. Өлшеуіш стақан. A measuring cup. Өлшеуіш қасық. A measuring spoon. Елік. A strainer. Консерва ашқыш. A can opener. Бөтелке ашқыш. A bottle opener. Өлшеуіш қасық. Елік.
Ас үй таразысы. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.